Ұрпақтар ұмытпайтын ұлы жеңіс. Күнтізбедегі бұл күн біздің әрқайсымыз үшін жүрекке ыстық. Осы шоқтығы бейік мереке қарсаңында Ембі Мұнайгаз акционерлік қоғамның ұжымы ұлы отан, ауған соғысы ардагерлерімен тың еңбеккерлеріне құрмет көрсетті. Сұрапыл жылдарда қар жамылып, мұз жастанған батырларымыз болашақ ұрпаққа бүгінгі бейбіт күнді сыйлады. Шара барысында Ембі жастары сол бір зұлмат кезеңді тағы бір еске түсірді. Смотря на вас, я всякий раз не понимаю, за что судьба вам уготовила войну. И слезы всякий раз стают туманом, готовы ливнем грусти течь из глаз. Спасибо, дорогие ветераны, вам всем, отдельно каждому из вас. Ембілік мұнайшылардың Ұлы Отан соғысындағы жеңіске қосқан үлесі зор. Тәулігіне 13-14 сағаттан еңбек еткен мұнайшылар мұнай өндіру жоспарын артығымен орындап, тікелей майданға жөнелтіп жатты. Сол сұрапыл жылдарда Ембі өңірінде Комсомол, Қошқар, Тентексор, кен алаңдары іске қосылды. Мұның барлығы жеңіс таңын жақындата түсті. Бұл жөнде Ембі Мұнайгаз акционерлік қоғамының басқарма төрағасының өндіріс жөніндегі орынбасары Айболат Ғабдуллин де ерекше атап өтті. Бір шаңырақтан ұлдары түгелдей кетіп, әкесі соғысқа кетіп, тек қана енесі мен келіндері қалған, кішкентай шиеттей немерелері қалған шаңырақтары болды. Қазір солар өсіп жетіліп, өздерінің келгені бар, келмегені бар аталар, ата-аналарын мақтан тұтып, оларға басын иіп жүргенін де өмірден көріп отырмыз. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Ембі мұнайшылары соғыс және тыл ардагерлерін ұлықтауды жыл сайынғы дәстүрге айналдырған. Ұзақ жылдар ембі өндірісінде абыройлы еңбек еткен бүгінде ортамызда жүрген Ұлы Отан соғысының 9 ардагерін компания басшылығы үйлеріне барып арнайы құттықтады. Бұл күн ауған жауынгерлері үшін де ерекше. Интернационалдық борышын атқарған 15 ауған жауынгері бүгінде Ембі Мұнайгаз акционерлік қоғамында еңбек етуде. Газ акционерлік қоғамы өзінің жыл сайын осы ұлы жеңіс күніне арнап өздерінің ардагерлерін, оның ішіне біздер ауған соғыс ардагерлерін де қосып марапаттап жатады. Оған үлкен-үлкен рахмет. Ардагерлер мен акционерлік қоғам қызметкерлері соғыста жанын қиған боздақтарды еске алып, азалана мәңгілік алауына гүл шоқтарын қойды. Кейін салтанатты шара мерекелік дастархан басында жалғасты. Концерттік бағдарлама ұсынған мұнайшылар соғыс жылдарындағы әндерді орындап, көпшілікке өнерлерін де көрсетті. Мен өзім кеше соғыстың мезгілінде қалқозды болдым. Папани Тумауыл Советі, Папани қалқозы сонда еңбек еттім. Тарих беттері қалыңдаған сайын еліміздің болашағы үшін қасық қанын қиып, ұрыс даласында шайқасқандардың ерлігі ұрпақтар жадында жасай бермек. Индира Мерекенқызы, Өнербек Жаңабай, жаңалықтар қызметі.